Қызым, саған не арнайын әкелік жүрегіммен. Бақыттымын, сен барсың білемін мен. Қуанышты шақтарыңды көру үшін қолдап қорғап қасыңда жүремін мен. Қызым, саған қалай тілегімді жеткізейін, пісіріп өлеңімді бөктірейін, қолыма қалам алып әр күнімді тілегімді арнауменен өткізейін. Қызым, сен нәзіксің жіңішке жолдарыңда, қалың біткен қамал болсын орманыңда, разылығын алып жүр ата-анаңның, ата-анаң қолдауыңмен қорғаныңда. Неткен сұлу көріктісің келіскен, қай жерің кем сұлу болған еліктен, жылдан жылға өсе бер сұлуланып, жаңа жасың құтты болсын періштем. Әкеңнің қабыл алғын бірер жырын, жақсылыққа толы болғай әрбір жылың, жер бетінде қаншама бақыт болса, соның бәрін өзіңе тілеп жүрмін. Сұлу гүлім өзіңе Алла қарасады, дұға тілеп әкең саған жол ашады, саған арнап жазар тілек өлеңім көп, қандай өлең арнасам жарасады. Сен мені самал болып есіп жүрсің, мен үшін таусылмайтын есіл жырсың, мен сенімен бақыттымын неге десең, себебі жәннатымның есігісің. Ибалы бол, халық сені мойындасын, ел жұртыңнан төмен баға қойылмасын, жұрттың бәрі әкеңдей болмас жаным, сен менің әрқашанда ойымдасың. Кең болсын пейілің мен жомарттығың, жақсы болсаң қалғаны болады күнім. Қызым, қадірлі қонағысың үйіміздің, жаныма батып жүр ғой қонақтығың.